Ассаламу алейкум, тірлігі бекем, татулығы мығым қазақ елі. Арма қозғарақты көрілмен, Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде ақпараты таңдық жаңа күн бағдарламасы. Маусым айының 21-ші жаңасында өздеріңізбен тікелей эфирде қайта жүздесіп отырғанымызға біз әрине өте қуаныштымыз. Бүгінгі күн баршаңызға сәтті, табысты болсын, қасиетті жұма күні баршамызға мүбәрәк болғай ағайын. Иә, қадірменді көрермен, бүгінгі хабардың тізгіншілері мен Жұлдыз Пірмағанбет және әріптесім Азиз Сейдалы. Иә, бүгінгі күн баршамыз үшін сәттілікке, сонымен қатар қуанышқа толы болсын дейміз. Және де жаңа күн бағдарламасын тамашалай отырып, сіздер де сергек көңіл күй алып, жағымды жаңалықтан құлағдар болып жүргесі көрермен. Иә, бүгінгі біз бағдарлама шымылдығын әдеттегіде әсем әнмен түреміз. Арна қосулы болсын көрермен. Төл арнаның тікелей эфирінде танымды ақпараттар мен жағымды жаңалықтар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы арнамызға енді ғана бет бұрған көрермендерімізге
орта толсын дейміз. Бүгінгі күн ырысты, табысы болсын. Көрермен қауым, естеріңізге салып өтейік. Бүгін халықаралық серфинг күні. Бұл ерекше спорт түрін Еуропа, Парсы, Австралия, Жаңа Зеландия елдерінің халқы ерекше атап өтеді екен. Иә, серфингті жүздеген жылдар бұрын тынық мұхиты аралындағы тұрғындар ойлап тапқан екен. Жалпы сол уақыттан бері бұл серфингтің ережесі мүлдем бұзылмаған. Сол уақыттарда толқындарда сұяқтың тұрғындары тақтайлармен толқында сырғанаса, қазіргі уақытта да сол ереже дәл сол қалпында сақтаулы. Мәрекелі, тамаша. Енді көрермендерімізді көп күттірмей, жалпы баршамыз үшін ең сүйікті айдар десек болады. Бұл астрологтардың бүгінгі күнге арналған болжамы. Бүгінгі күннің аз кем жаңалықтарын атап өттік, ал енді астрологтардың болжамына кезек берсек, назарларыңызда жұлдыз жорамал. Тоқты. Жан жағыңызды байқап, бақылап жүріңіз. Ойланбастан шешім шығармаңыз. Егер барлығын сақтықпен жасайтын болсаңыз, барлық ісіңіз сәтті болмақ. Кейде өзіңізге өзіңіз мәселе тудырып аласыз. Көбіне бұған ақ көңіл, адамға сенгіш мінезіңіз себеп болады. Тұрпақ. Күн сәтті басталмайды, аздаған қиындықтар туындап, түсінбестік орын алуы мүмкін. Оқиға желісін өзгертуге талпынасыз, алайда барлығы сіз ойлағандай болмайды. Сондықтан жаныңыздағы адамдарға ашуланасыз, олар сізден бойын аулақ ұстауға тырысады. Егіздер. Жемісті күн, барлық ісіңіз сәтімен басталады. Олардың нәтижелі аяқталатынына сеніміңіз мол. Сондықтан шаршау дегенді білмей, тынбай еңбек етесіз. Бастаған шаруалардың барлығын соңына дейін жеткізуге тырысасыз. Жақындарыңыз көмекке келетін болады. Шаян. Түске дейінгі уақытыңызды тиімді пайдалануға тырысыңыз. Дәл осы уақытта тапсырмаларды орындауға мүмкіндік көп. Сондай-ақ өзекті мәселелерді шешуге де болады. Жұмысқа қатысты түскен ұсыныстарға көп ойланбай, тез жауап беруге тырысыңыз. Арыстан. Күніңіз қызықты оқиғаларға толы болмақ, бірақ оларды қабылдау сізге аздаған қиындық туғызады. Мәселенің анық-қанығына жеткеннен кейін барлығы өз орнына келеді. Жақын тұтатын адамыңызбен ашық әңгімелесіңіз, сонда барлық мәселе шешімін тауып, бір жеңілдеп қаласыз. Бекеш. Асықпаңыз. Сіздің басыңыздағы оқиғалар сәтімен аяқталатын болады. Айналаңыздағы адамдарға жақсы қырыңызды таныта біліңіз. Жолыңызда бірінші кездескен кедергіге бола кірешегінбеңіз. Табандылық сізді мақсатыңызға жетуге көмектеседі. Бүгін тәжірибесімен бөлісетін жандармен таныс боласыз. Таразы. Қарбалас күн. Бірден мақсатқа жетуге асығасыз, бірақ барлық ұсақ түйек тірліктің өзіне зор еңбек қажет екенін естен шығармаңыз. Сенгіш, аңғал адамдар өзгелердің құрған қақпанына тез түседі. Сондықтан әр қадамыңызға абай болыңыз, кейін өкінетін тірлік жасамаңыз. Саршаян. Қандай істі қолға алсаңыз да жеңіс менікі деуден аулақ болыңыз. Кез келген мақсатқа жету үшін көп тер төгу қажет. Бүгін көп уақытыңызды болмайтын істерге жұмсап, шаршап қалуыңыз мүмкін. Сонымен қатар бүгін қуантарлық жаңалықтар да орын алады. Мерген. Бүгінгі күніңіз жай күндердің бірі емес, бұл күн жақсылығымен есте қалады, немесе барлығы керісінше болуы мүмкін. Достарыңызбен немесе әріптестеріңізбен сөзге келіп қалуыңыз ғажап емес. Сіз өте сезімталсыз, сондықтан айналыңыздағы жандарға тез ашуланып, ренжіп қаласыз. Тәуешкі. Алаңдамаңыз. Сіз сабырлық сақтасаңыз, барлық мәселе оң шешімін табатын болады. Егер ашуға булықсаңыз, барлығы керісінше болатынына күмәніңіз болмасын. Барлық шаруаңызды назардан тыс қалдырмай, ұсақ түйектерге мән беріп қарайсыз, сондықтан қателікке бой алдырмайсыз. Суғиғыш. Өте жақсы күн. Жалқау адамдардың өзі бүгін бір шаруаны тындырып, қиындықты еңсере алады. Сонымен қатар бүгін кез келген маңызды сұрақтарға жауап тауып, көптен алаңдатып жүрген мәселенің мән-жайын анықтауға болады. Жақындарыңызбен келіспеушіліктер артта қалады. Балықтар. Күніңіз сәтті өтеді, бірақ сіз бұған қанағаттанбайсыз. Көп үміт артқан адамыңыз сеніміңізді ақтамайды. Әлбетте, бұл сізге ұнамайды. Өзіңізге деген сеніміңіз де жоғалып, іс-әрекетіңізге сырт көзбен қарайсыз. Кейбір шаруаларға бас қатырудың да қажеті жоқ екенін естен шығармаңыз. Қадірлі көрермен, дәл қазір біздің бағдарламамызды
әсем әнмен жалғамақпыз біз. Жалпы енді жұлдыз сен келісетін шығарсың, себебі әр күннің ажарлы, көрікті, көңілді болу үшін әннің орны ерекше. Әрине, қымбатты көрермен, сол себепті де көтеріңкі көңіл күймен сіздерге әсем ән ұсынамыз, қабылдаңыздар. Төле арнаның тікелей эфирінде жағымды жаңалықтар жарысына айналған жаңа күн бағдарламасы арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге нұрлы күн тілей отырып тікелей эфирдегі бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Өңірімізде облыс әкімінің бастамасымен өткен жылдан бастап 2020 жылға дейін жаппай кәсіпкерлікті қолдау жылы болып жарияланғаны баршамызға белгілі. Осыған сәйкес аймақта кәсіпкерлік саласын дамыту жұмыстары қарқынды жүргізіліп, шағын және орта бизнес субъектілерінің саны жыл санап артып келеді. Бүгінде екі қолға бір күрек іздеп, өз кәсібін бастағысы келетін жандарға түрлі бизнес курстар ұйымдастырылып, бірегей жобалар өз нәтижесін көрсетіп отыр. Солардың бірі Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бастамасымен 2016 жылдан бастап жүзеге асырылып келе жатқан бастау бизнес жобасы. Жобаға қатысушы жұмыссыз азаматтар кәсіпкерлік негіздерімен жете танысып, жеке кәсібін ашуға және де
арнайы несиенің алуға мол мүмкіндіктер алады. Қадірлі көрермен, бүгін біз бастау бизнес жобасының тұрғындар үшін тиімді тұстары туралы сала мамандарымен сұхбаттаспақпыз. Тікелей эфирдегі бағдарлама төрінде бастау бизнес жобасының Жаңақорған ауданы бойынша бизнес тренері Асылжан Жолдасбеков және жеке кәсіпкер Асқарбек Исаев қонақта. Меймандарымызға қояр сауалдарыңыз болса хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны 279020, қала коды 7842. Бағдарлама төріне қош келдіңіздер. Жалпы әлгінде ғана айтып өткеніміздей, мынау біздің аймақ басшымыз Қырымбек Елеуұлы осы 2018 жылдан бастап 2020 жылға дейін кәсіпкерлік жылы ретінде белгілеген болатын. Жалпы біздің елімізде де мынау кәсіпкерлік саласына шағын және орта бизнеске үлкен қолдаулар көрсетіліп жатыр. Түрлі оқу курстары бар, жобалар бар. Енді солардың бірі осы бастау жобасы турасында толыққанды айтып өтсеңіз, Асылжан мырза, енді жалпы бұл жобаның негізгі мақсаты, міндеті, бағыты қандай тұрғындарға берерне? Саламатсыздар ма, қош келдік. Біріншіден, бұл кәсіпкерлер палатасының ұйымдастыруымен жүзеге асып жатқан нәтижелі жұмыспен қамту, жаппай кәсіпкерлікті дамыту, қазір еңбек бағдарламасы деп аталынады. Еңбек бағдарламасының аясындағы бастау бизнес жобасы, бұл кәсіпкерлігін бастаймын дейтін ауылдық жердегі қалада болсын, жұмыссыз жүрген, өз кәсібін бастаймын деп жүрген кәсіпкерлік бастамасы бар және өзін-өзі жұмыспен қамтыған, яғни кәсіпкерлігі бар, кәсіпкерлігін белгілі бір уақыт аралығында жаңа әрмен қарай кеңейтемін дейтін азаматтар үшін белгіленіп отырған мемлекеттік бағдарлама. Бұл бағдарламаның міндеті, бағдарламаны атап айтып отқандай, нәтижелі жұмыспен қамту, жаппай кәсіпкерлікті дамыту. Яғни өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда ауылдық жерде жұмыссыз жүрген азаматтар көп. Яғни жұмыссыздардың санын, деңгейін азайту, төмендету. Және де жаппай кәсіпкерлікпен дамыту. Яғни кәсіпкерлікпен айналысса, адам өзінің күнкөріс деңгейін көре алады. Негізгі мақсаты осы. Және төменгі пайызбен несие алып береміз. Несие алып беруге жәрдемдесу. Және палатаның тарапынан көрсетілетін сервистік көмектер бар, сол көмектердің барлығын көрсету, тегін бизнес жоспар жасап беру, маркетинг тұрғысынан көмектесу, басқалай бірнеше бізде 40-тан астам сервистік қызметтің түрлері бар, оның барлығы қарапайым халыққа қазіргі таңда қол жетімді. Өзі тікелей үйде отырып, кез келген қызметті алуға мүмкіндік. Асылжан мырза, енді сөзіңізді сабақтастыра отырып, сізге сауал жолдағым келіп отыр, көкейге келіп отыр, өзіңіз айтып өттіңіз, жұмыссыздықты азайтуға үлкен септігін тигізеді деп. Ал Жаңақорған ауданында қандай нәтиже көрсетіп отыр бұл жоба? Жұмыссыздықты азайта алды ма? Бастау бизнес жобасы бізде 2018 жылы Жаңақорғанда 250 азамат оқытылды. Оны 250-ді 100% деп алатын болсақ, 100%-дің 40% қазіргі таңда шағын несие алып, ұзақ мерзімге, яғни 6%-бен, төменгі пайызбен несие алып, қазіргі таңда өз кәсібін бастап, әрмен қарай жемісін беріп жатыр. Яғни 40% азамат жұмыссыздықтан арылып, онымен қоса жұмыс берушіге айналды. Өздеріне жұмысқа адамдар алды. Міне, бұны өзі бір көрсеткіш, біздің облыстың көлемінде берілген жоспарды айтып кететін болса, Қызылорда облысының көлемінде биылға 800 азамат оқыту жоспарланған болатын. Қазіргі таңда солардың 555-і алдыңғы екі лекте, екі поток оқытылды. Екі лекте 555 адам оқытылды облыс көлемі бойынша. Соның 255 азаматтың ішінде 282-сі жастар. Биыл өздеріңізге белгілі жастар жылына байланысты жастардың қарқыны жаман емес. Енді биыл оқыту курстары қандай кезеңдерде өтпек және жыл соңына, биылдан бастап енді жыл соңына дейін қандай курстар ұйымдастырылмақ? Бізде биылға 3 легі оқыту қарастырылған бастау жобасында. Соның 2 легін бітірдік. Бізде қазіргі таңда, дәл қазіргі таңда 3-ші легте 245 азамат оқытылып отыр облыс көлемі бойынша. 245 азаматты Жаңақорған ішінде 3-ші лекте 40 азамат оқытып жатыр қазір. 40 азамат аудан-аудандарға бөлінсінде. Сол оқытылып болғаннан кейін жас кәсіпкер деген бағдарлама шықты қазір өздеріңізге білген. Жас кәсіпкер бағдарламасына 18-28 жас аралығындағы кәсіпкерлік бастамасы бар, әрекетке қабілетті нет санатындағы жастар қатыса алады. Жұмыссыз, яғни нет санатында ауылдық жерде болады ғой, кәсіппен айналысқысы келетін
келет, ынтасы бар, бірақ қолында қаржысы жоқ. Ауылды жерде бос жүрген жастарды жұмыспен қамтып, төменгі пайызбен несие алып беріп, яғни жұмыссыздықты азайту мақсатында. Яғни жастар жылында осы кәсіпкерлік саласында да үлкен қолдаулар бар. Қолдау, иә. Жастар жылына бүгін біздің бағдарлама төрінде Асқарбек ағамыз отыр. Жалпы енді осы бастау жобасына қатысып, өзінің кәсібін одан әрі дөңгелетіп алып кетті. Бүгінде өзінің нәтижесін де көріп отыр. Ағамыз енді біздің білуімізше ағаштан түрлі бұйымдар жасайды екен. Солай ғой, енді аға өзіңіздің кәсібіңіз туралы азгем ақпарат беріп өтсеңіз, мына көрермендерімізбен бөлісіп отырсаңыз, бұл кәсібіңізді қашан бастадыңыз? Саламатсыздар. Мен Исаев Асқарбек, Қызылорда облысы Жаңақорғандан тұрғынмын. Бұрын жұмыссыз болып жүрдім, екі қолға бір күрек табылған жұмыс істеп жүрдім. Содан мына атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының жанында бастау жобасы арқылы оқуға алып жатыр деді. Сон бар оқыдым. Бір ай оқытты. Оқытқанда оқудың қыр-сыры, қалай кәсіпкершілік, кәсіпкер болса бірден байып кетпейсің одан. Одан да әбден жинақтау керек, жұмыс істеу керек, тер төгу керек. Және жұмыс дегенде де онда ішінде отчеттарын, налогын төлеу, жұмысқа алу, жұмыс орнын кеңейту, соның барлық жобаларын түсіндірді. Жақсылап оқытып, қолыма сертификат берді. Сертификатты алғаннан кейін айтты, инновациялық жобаға қатыс, бағыңды сына деді, қолөнер бұйымдарынан. Сол инновациялық жобаға қатысып, грантқа қатысып, сол грантты ұтып алдым. 1.5 миллион берді. Соған мен енді цехымды үлкейттім, цех ашып, оны үлкейтіп, және жұмысқа адамдар алдым. Қазір 3 адам жұмыспен қамтамасыз етіп отырмын. Қазір бізде осы Жаңақорған ауданында туризм кластері қатты дамып келе жатыр. Өйткені бізде Сыр бойында мынау бұрынғы Шыңғысхан қиратқан қалалар бар, Сауран, Сығанақ, Алтын Орданың астана суан Сығанақ, солардың бәрі туризм кластеріне жатады. Соған келгендерге қол жетімді кішкентай арзан, ыңғайлы сондай сувенирлер жасап жатыр. Соның сувенир ретінде мына әкеп отқан мына осындай корабльдерді 5000-нан беріп жатыр. Бір жерге барғанда адам әйтеуір естелік алып жүр. Сұрасы жақсы ма қазір? Иә, осы. Осындай істеп жатыр. Негізі бұны бәсекелес жеңу үшін бұл әдемі, ыңғайлы, арзан болу керек. Бізде бәсекелес конкуренциясы сосын еліміз ғой. Оның үстіне қазір облыс басшысы бізді кәсіпкерлікті қолдап жатыр. Бұдан да әрі дамытуға талаптанып жатыр. Мына бизнес бастау жобасы деген өте жақсы. Оқығаннан біз не қылдық содан. Бала шағамызды асырап отырып, нәпақасын дамытып. Түсінікті. Асылжан мырза, енді осы сөзді негізге ала отырып, жалпы кәсіптің ашудың негізгі баспалдағын осы бастау бизнес жобасы деп айтуымызға негіз бар ма? Немесе басқа да бір өзге курстарды оқу қажет пе? Сұрағыңызға былай жауап берейін. Бастау бизнес жобасы қазіргі таңда бұл былайша айтқанда ауыл тұрғындары үшін өте таптырмас құрал. Еңбек бағдарламасының аясындағы өте өз кәсібін бастаймын деп жүрген азаматтар үшін таптырмас мүмкіндік. Себебі неге десеңіз, осы кезге дейін мынау Асқар ағамыз біледі, осы кісілердің кезінде мысалға 6% несие деген болған емес. Өздеріңіз куә болып отырсыздар, 1.5 миллион қайтарымсыз несиеге қол жеткізіп отыр. Бизнестің жол картасы 20-20 бағдарламасының аясында инновациялық гранттар бар. Сол гранттың иегері 1.5 миллион жеңіп отыр. Енді аймағымызда биылғы жылға жастар жылы болып белгіленуіне байланысты, жаңа айтып кеттім, 4 түлек оқыту қамтамасыз етіліп отыр. 4 түлек, 4 поток. 4 потокта 1000-ға жуық біз 18 бен 28 жас аралығында адамдарды оқытамыз бұйырса. Сол жастар да әрмен қарай өзін кәсібін бастап кетсе болады. Ал енді 1.5 миллион несиені алудағы талаптар қандай? 1.5 миллион бұксыныкі қайтарымсыз грант. Қайтарымсыз грант алудағы мақсат негізгі құрал жабдықтарды алу. Айналысатын қызметіне қажетті негізгі құрал жабдықтарын алып береді. Әрмен қарай өз кәсібін дөңгелетіп кетеді. Қайтарымсыз қаржы, яғни. Енді аға өзіңіз оқу курстарын өткеннен кейін қанша уақыт көлемінде осы қаржыға қол жеткіздіңіз, қажетті қаржыға? Күрделі бір қиындықтар болды ма алдыңызда? Біз бұны қол жетімді болғанда былай болды. Бізге көп жаңағыдай сервистік көмек қылды. Бизнес план жазуға көмектесті. Қандай документтер жинауымыз керек, қалай қатысуымыз керек, соның бәрін жөн жобасын алды. Әр кеткенде сол бір айдың жобасында алдық. Алып, ары қарай дөңгелетіп. Бірі сосын бар шотымызға түсу, 2 айдың көлемінде бітті ғой.
документация бәрі жақсы болды. Асыл жамырза, енді Асқарбек ағамыздың жалпы бизнес идеясы турасында өзіңізден пікіріңізді сұрағымыз келіп отыр. Жалпы көрермендерімізге мотивация болсын, жалпы осы қандай кәсіпті игеру қолайлы біздің аймақта қазір. Енді ағамыз мынау түрлі ағаштан әдемі кәдесыйларды жасап келе жатыр екен. Бұл кәсіп қаншалықты біздің аймағымызға қолайлы болып табылады? Жаңағы Асқарбек ағамыз өзі айтты, бізде жалпы Жаңаорған ауданы болсын, облыс көлемінде біз жаңа туризм саласын өте дамытуымыз керек. Туризм саласын. Оның ішінде қолөнер, қазақтың қолөнер бұйымдары болсын, жаңағы демалыс аймақтары болсын, қазақи нақыштағы. Бұл қазіргі таңда біз сауалнама жүргізген болатынбыз өзіміздің қызметке байланысты. Сол кезде басқа жақтан келетіндер, демалушылар осындай қызмет түрлеріне мұқтаждығын білдік біз. Бізде Жаңаорған шипажайына жан жақтан келіп демалатын адамдар бар. Мысалға оларға барып, демалыс аймақтары бар ма деп сұрайды. Ол кісілерге осындай көрсететін орындар болса, тіптен игі болады. Сұранысқа ие, қазір өз айтып отыр. Бұдан басқа жаңағы ат егарлар жасайды, бірнеше кәдесилер жасайды, жасаған кезде өтіп кетеді. Тапсырыс алдын ала бересіз, Қазақстан түкпір-түкпірінен тапсырыс келіп отырады Асқар ағамызға. Асқарбек аға, енді жалпы біздің елімізде бүгінде көріп отырмыз, көптеген осы заманауи қондырғылар болсын келіп жатқан, бізде шашылмалы күйде келеді, бөлшектеліп, оны арнайы компаниялар жинайды. Ал сіз осының барлығын өзіңіз жасап, өзіңіз жинайсыз ба, әлде белгілі бір дайын өнімдерді сатып алып, осындай әдемі бұйымдар жасап жүрсіз бе? Біздің өнімдердің бәрі экологически таза, табиғи жергілікті өніммен аламыз. Жергілікті өніммен, кәдімгі өзіміздің алма ағаштарын қырқып тастап, нағып тастайды ғой, ал отқа жағатын. Қазір біз отқа жақпаймыз оны. Оны кәдеге асырамыз. Одан тиын істейміз. Тиынды тиын құрайды, тиын қиыннан құрылайды дейді оны. Дәл сондай, одан барлығын жаңа ыждағаттылықпен, өйткені президентіміз де өзі айтады ғой, бәсекелестікті жеңу деген дейді. Әр істеген затың сапалы, әдемі болу керек, қол жетімді болу керек, арзан болу керек. Сонда ғана біз бәсекелесе елдерді жеңеді екенбіз. Халыққа жолдауында соны айтқан, соны біз ұғып алғанбыз. Алға қойған мақсатымыз сол президенттің жолдауында. Осы ретте студия төріне хабарласқан көрерменіміз де бар екен. Әрине, тыңдап көрсек. Саламатсыз ба көрермен, тікелей эфирде сіз тыңдап отырмыз. Қайырлы күн көрермен, тікелей эфирде сіз тыңдап отырмыз. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз сізді. Айта беріңіз көрермен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба көрермен, тыңдап отырмыз. Тікелей эфирде сіз. Я көрерменімізге. Жаңаорған ауданынан хабарласып тұр екен көрермен. Тыңдап отырмыз көрермен, бөгелмеңіз. Жақсы, рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Жалпы көрермен қауымның естеріне сала кетейік. Бүгін біздің тікелей эфирдегі бағдарлама төрінде қонақта Бастау бизнес жобасының Жаңақорған ауданы бойынша бизнес тренері Асылжан Жолдасбеков және жеке кәсіпкер Асқарбек Исаев. Меймандарымызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында көрсетулі. Жалпы енді көрерменіміздің сауалы бойынша бұл Жаңақорған ауданынан көрерменіміз арнайы наубайхана ашқысы келетін көрінеді. Жалпы не істеу керек, қайда жүгіну керек, оқу міндетті ме? Жауап бере кетейін. Жаңаорған ауданынан хабарласқан тұрғында бізге кәсіпкерлер палатасына келіп жүгінуге болады. Біріншіден қойылатын талап, ол адам жұмыссыз болса, егер Бастау жобасы бойынша қатысып 6%-мен несие алуға мүмкіншілігі бар. Кепіл саясатына сәйкес, егер кепілі жетпеген жағдайда, мемлекеттік бағдарламалардың шеңберінде көрсетілетін кепілдіктер бар. Бізге келсін, палатаға жұмыспен қамтуға тіркелсін. Қалған біз сүйемелдеме жұмыстарын көрсетеміз. Нәтижесінде бір ай оқып қолына сертификатын алады. Оқу барысында бизнестің бастамаларына, кәсіпкерлік дағдыларына үйретеміз. Персоналды қалай басқару керек, маркетинг дегеніміз не. Ауыл шаруашылығы саласында бүкіл, біз 12 модульден тұрады біздің сабағымыз. Бүкіл 12 модульда кәсіпкер өзі қалай кәсіпін бастап, әрмен қарай алып кету керек. Толық үйретіп шығарамыз. Қолына нәтижесінде сертификат береміз. Сол сертификатпен кедергісіз төменгі пайызбен несиеге қол жеткізе алады. Барлық мемлекеттік бағдарламалардың шеңберінде. Енді оқыту курстарынан кейін арнайы бір тесттер болсын,
ондай емтихандар тапсырады, тапсырады ма жалпы қатысқан адамдар? Сұрағыңыз өте орынды. Осы жауап бере кетейін. Бізге осы оқуға қатысу үшін оқуға қалай жіберіледі деген сұрақ болуы мүмкін. Оқуға бізде арнайы дайындалған тест бар. Яғни тест ол электронды түрде. Ешқандай оған адами факторлар әсер ете алмайды. Тестті тапсырады, деңгейі шекті деңгейден шекті балды жинай алса, оқуға жіберіледі автоматты түрде. Сол жерде оқу тест біткесін өзінің нәтижесін шығарып береді. Яғни шекті балды жинаса, әрмен қарай бір ай оқуға жіберіледі. Тесттің жалпы мазмұны қандай? Көрермендерімізбен таныстырып өтейік. Тесттің мазмұны қарапайым сұрақтар, психологиялық сұрақтар. Ешқандай қиыншылығы жоқ. Тағы да байланысқа түскен көрерменіміз бар екен. Саламат тыңдап өтсек. Қайырлы күн көрермен. Саламат сізді тыңдап отырмыз көрермен сізді. Тікелей эфирдесіз көрермен. Саламатсыздар ма? Ассалаумағалейкум. Қайырлы күн көрермен. Бүгін байланыс нашар болып тұр ау деймін. Көрермен айта беріңіз, бөгелмеңіз, тікелей эфирдесіз. Тыңдап отырмыз. Естіп отырмыз сізді, айта беріңіз. Жақсы, рахмет көрермен. Сауалыңыз түсінікті, Ақылжан мырза. Кәсіпкерлік палатасына барып, енді ИПС-і бар екен, көрерменіміз өзіңіз естіп отырсыз, қалай кредитке қол жеткізсем болады? Бұл кісіге де айтатын жауабым, бірінші мән-жайды зерделеп біліп алу керек, жұмыссыз ба ол адам. Жұмысы және жұмыспен қамтылған, өзіне жұмыспен қамтылған дейді. Өзіне жұмыспен қамтылған деп отырамыз, яғни кәсіпкерлігі бар, бірақ оның өзінің шегі бар, 3 жыл толмаса егер кәсіпкерлігінен. Онда осы начинающий, бастапқы кәсіпкер ретінде дейміз, стартап. Бастапқы кәсіпкер ретінде бұл жобаға қатысуға мүмкіншілігі бар. Әрмен қарай кәсібін кеңейту үшін. Мейлі ИПС бола берсін, кәсіпкерлік бола берсін, бізге келсін, біз кеңесімізді беріп жіберек. Егер талаптарға сай келетін болса, онда оқуға толқын мүмкіншілігі бар. Енді Асқарбек Мырзаның кәсібі бұл атадан балаға беріп жатқан кәсіп қоя. Сіз бастау бизнеске дейінде бұл кәсіппен айналыстыңыз, және бастау бизнес арқылы кәсібіңізді кеңейттіңіз. Ал егер де Асылжан Мырза, жалпы өзінің бизнес жоспары жоқ, бизнес идеясы жоқ, бірақ бизнесті ашқысы келетін тұрғынға бастау бизнес көмек бола ала ма? Бастау бизнес көмек бола алады. Бизнес идеясы жоқ болатын болса, біз оқу барысында бір ай бизнес идеяларын қалай жасау керек үйретеміз. Мысалға бізге келіп, менің бизнес идеям осындай деп келіп, сабақ барысында, мысалға 3-4 модуль өтіп жатқан кезінде, мен қателескен екен. Мен осындай бизнес идеямен қатыссам бола ма жобаға деген осындай қызықтар болып жатады. Шын мәнісінде бұл сабақтың берері мол екен ғой деген сияқты қатысушылардың пікірі өзгеріп жатады. Сондықтан әрине ол жеке тұлға ғой. Оның басында бастапқы кезде бірден бір кәсіппен айналсам деген шешімге келе алмауы мүмкін. Бізге келсе, бізде бизнестің 100 жобасы деген кітабымыз бар, оның электронды түрде бар, соның ішін ашып қарап, сол өңірде қандай нәрсе сұранысқа ие, сол кәсіпті таңдап өзі әрмен қарай таңдаса болады. Сосын бизнес жобасын басқа да сервистік тұрғыдан қолдауларды біз сүйемелдеу жұмыстарын көрсетеміз. Ал енді сол сүйемелдеу жұмыстары қанша уақытқа дейін жүреді? Бизнесін алып кетемін деген кезде. Сүйемелдеме жұмыстары несие алғанға дейін де, несие алғаннан кейін де бір жыл бойына біз оларды сүйемелдейміз. Асқарбек аға, енді мынау жалпы баршамыз болсын, мынау сіз болсын, біз болсын балалық шағымызда осы кәсіпкер болуды, бай болуды армандағанымыз жасырын емес. Айда бір көзгейде сондай сауал тұрады, бұл кәсіпті қалай бастап кетем, қандай кедергі бар деген қорқыныш тұрады. Ал сіз бұл қорқынышты қалай жеңдіңіз? Бұл қорқыныш жеңгенде былай, мен әкемде шешен ветеринар болып істеген. Соның бір күні өзіммен өзім осы жерімде кәсіп ашқым келді. Диірмен аштым бірінші. Шешем бірыңғай кіші жүздің қызы болды, домбыра тартып жырау әулеті. Сонда шешем бетіме қарап тұрып айтты да, балам деді, көң қатса қалпына барады екен деді. Мен сен нағашыларың сияқты, тамырлар сияқты жырау болсын деп армандап, домбырада, гармонда үйренбедім. Өзіме өзің келдім де, диірмен аштым, көң қатса қалпына барады. Мен диірменшінің үйіне келін болып түсіп едім деді. Бізді атадан балаға келе жатқан кәсіпкершілік деген осы, көң қатса қалпына барады деді. Жалпы енді көрермендерімізге қандай кеңесіңізді айтасыз осы кәсіп бастағысы келіп отырған? Кәсіпті бастағанда былай қорықпау керек. Кәсіпкер деген өз идеясына қаражат бөліп тәуекелге баратын адам кәсіпкер болады. Тәуекелге бел болу керек та,
Мен қорқыншақтар бойы былай дірілдеп қалтырап жүрмеу керек. Оның үстіне мынандай бизнес бастау жобасы мына мемлекет тарапынан үлкен көмек беріп жатыр қазір. Мақсат керек дейсіз. Соған мақсатына жетуге ұмтылу керек. Ал енді сізден осы бизнесіңізді, кәсібіңізді көріп, сізден кеңес сұраған тұрғындар болды ма? Болады. Арасында келіп, былай қылсақ қалай болады, былай істесем қалай болады деп, әсіресе жастар жағы қызығып жатыр. Өйткені қазір бізде туризм саласы қатты дамып жатыр ғой, кластер. Бізде санаторияға келеді. Санаторияға келгенде жаңғырғаннан бір нәрсе алып келгісі келеді ғой. 10 күнде санаторияда жатады, базарға шығады, не қылады. Егер анда-санда біз базарға да мынаны шығарып тұрамыз, сол кезде опа, мынандай да бар екен ғой бұл елде, иә. Ойбай, мынау жақсы ғой деп мына памятке жаздырып алады, жаңғырған шипажай деп. Мерекесі. Сол иә, сол қуанып қалады қайта. Арзан сосын баған қымбат айтпаймыз. Иә, тұрғындарға да керек осы емес пе? Асылжан мырза, енді бастау бизнесті оқып жатқан тұрғындардың жас шамасына тоқталып өтсеңіз. Бастау бизнес жобасына оқып жатқан кісілер қазір 18 жастан зейнет жасына дейінгі кісілер оқып жатыр бізде. Қазір осы үшінші лекті айтып кететін болсам, үшінші лекте 85% жастар. 85% жастар, одан 15% орта жастағы, яғни егде жастағы кісілер болып есептеледі. Енді қазір мынау заман әрбір сәт сайын өзгеріске ұшырап жатыр. Асқарбек ағамыз сұхбат барысында айтып өткен болатын бастау жобасын барып оқығандығы туралы. Ал енді осы орайда сауал туындайды, әлеуметтік желі арқылы онлайн түрде осы жобаға қатысып, ол оқу курстарын көріп, бақылап оқуына болады ма? Арнайы сертификатқа қол жеткізуіне қандай мүмкіндіктер қарастырылып отыр ма әлеуметтік желі арқылы? Яғни онлайн курстарын оқыту бастау жобасында қазір қарастырылып жатыр, қолға алынып жатыр. Үлкен бір ол үшін платформа құрылу керек. Сол платформа қазір құрылып, жасақталу үстінде. Именно бастау бизнес жобасы қазір офлайн режимде, яғни көзбе-көз көру арқылы оқи алады. Бұдан бөлек бізде кәсіпкерлер палатасында бизнес кеңесші деген оқу бар. Бизнес кеңесші оқуын оқиын десе, оған ешқандай кедергісіз үйінде отырып онлайн курсты оқуға болады. Бизнес кеңесшінің сертификатымен де төменгі пайызды несиелерге қол жеткізуге болады. Жалпы енді бизнес тренерлер осы жобаға қатысушы, мынау оқушы, жалпы кәсібін бастағысы келетін жандармен етене байланыста болады ма? Осы жобасы толыққанды қаржыландырылып кетем дегенше дейін. Әрине. Біз кәсіпкерлермен қоян-қолтық етене байланыста жұмыс істейміз. Біз бастау бизнес жобасында әр ауданға бармас бұрын сол ауданның бірінші тыныс-тіршілігімен, қандай жерлерде, қандай кәсіпкерлікке байланысты бос орындар бар, адамдарға қандай бизнес идеялар ұсына аламыз, сол төңірегінде біз алдын ала барып танысамыз ол жердің халқымен, яғни кәсіпкермен қоян-қолтық жұмыс істейміз. Несе алғаннан кейін де оларға сүйемелдеу жұмыстарын жасаймыз, сүйемелдеу жұмыстарын. Иә, енді бүгінде ғаламтор ол үлкен мүмкіндіктерге жол ашатын бір үлкен ғаламат. Енді сол жерде ана бизнесін әрі қарай дамыту мақсатында арнайы үстінде тұрғындарға арнайы желіде парақшаларын ашып, бизнесін жалғастыруға арнайы үстінде көмек бересіздер ме, кеңестер? Мысалы, Асқарбек мырза. Мысалы. Кеңес. Жан жақтан. Біз өзіміздің Facebook-те болсын, әлеуметтік желіде, Телеграмда, Инстаграмда болсын, біздің өзіміздің атамекеннің парақшалары бар. Сол парақшаларға тіркеліп, біздің көрсетілетін қолдауды, жаңағы сервистік көмектердің түрлерін толық жазылған барлығы. Сосын біз өзімізді жаңағы Facebook желісінде болсын, барлығына жариялап отырамыз. Соның астында өздерінің пікірлерін қалдырады қызыққан адам. Сол пікірлеріне біз жауап береміз. Ол әлеуметтік желі. Осы жобаға қатысу үшін тұрғындарға қойылып отырған басты талаптардың бірі ретінде осы арнайы психологиялық сұрақтар турасында өзіңіз айтқан едіңіз. Жалпы енді бұл сауалдарды да әлеуметтік желі арқылы тапсырып, мынау кез келген кәсіпкерлік бөлімдеріне, кәсіпкерлік палатасына жүгінбей-ақ, бірден осы әлеуметтік желі арқылы курсқа тіркелуіне бола ма деген сауал. Әрине болады. Сол оқу басталатын кезінде, яғни тест тапсыратын, бізге арнайы күн белгіленеді, мысалға тест тапсыруға 2 күн. Сол 2 күннің ішінде кәсіпкерлік жаңағы бастау жобасына қатысамын дейтін ниетті азамат бізге келет, немесе келмей-ақ, өзің қалаған жерінен, қазір дамыған заман, сол смартфонда сілтеме арқылы кіріп, психологиялық сұрақтарға жауап бере береді. Сол жерде. Түсінікті. Рахмет. Бағдарлама төрінен табылып, мазмұнды сұхбат құрғандарыңызға алғыс айтамыз. Асқарбек ағамызға кәсібіңіз несібелі, берекелі болсын дейміз. Ал Асылжан ағамызға жасап жатқан жұмыстарыңыз нәтижелі болсын дейміз. Аман сау болыңыздар. Әрдайым жаңа күннің төрінде
жарқын жақсы жаңалықтармен қайта қауышқанша аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Сіздерге рахмет. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге орта толсын дейміз. Тікелей эфирде танымдық ақпараттар мен жағымды жаңалықтар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы. Біз өздеріңізге сәтті күн тілей отырып тікелей эфирде хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Көрермен, жалпы білесіз бе, жер жүзінде ең көп таралған жәндік ол құмырсқа екен. Әлемдегі атақты мимикологтардың бірі Эдвард Уилсонның есебі бойынша бүгінде жер бетінде 10 квадриллион, яғни 10-ның 15 дәрежесінде құмырсқалар мекен ететін көрінеді. Иә, құмырсқа қышқылы медицина саласында кеңінен қолданылатын көрінеді. Медицина мамандарының айтуынша, одан жасалған дәрілермен сүйек, тамыр және буын аурулары емделеді екен. Табиғат жаратылысы құмырсқа туралы басқа да қызықты деректерді келесі бейне ақпараттан бірге білейік. Құмырсқа жер бетінде ең көп таралған жарғақ қанаттылардың бір өкілі. Олар мұзды мұхиттардан басқа әлемнің барлық жерінде тіршілік ете береді. Жер бетінде құмырсқаның 10,000-дай түрі бар көрінеді. Олай болса, қадірменді көрермен, құмырсқа жәндігі турасында өзге де қызықты деректермен таныс бола жүрейік.
Құмысқаларды зерттейтін ғылым мирмекология деп аталады. Ал құмысқаларды зерттеген алғашқы ғалымдардың бірі Эрих Васман. Құмырсқалар көбіне топтанып, арнайы үйлеу жасап тіршілік етеді. Әрбір үйлеуді аталық, аналық, жұмысшы және жауынгер құмырсқалар болады. Жыныстық тұрғыдан жетілмеген топтары жұмысшы құмырсқалар деп аталады. Олар үйлеудегі дәрменсілдерді аналық құмырсқаларды қоректендіреді. Ауаның алмасуын ылғалдың бір қалыпты болуын қамтамасыз етеді. Ең кішкентай құмырсқалардың ұзындығы 0,107 сантиметр, ал үлкені 5 сантиметрге дейін жетеді. Құмырсқалар өте ақылды жәндіктер. Олардың миы 250 мың жасушадан тұрады. Бұл жәндіктер күніне 5 сағат қана ұйықтайды. Құмырсқа қышқылы медицинада қолданылады. Одан жасалған дәрілермен сүйек, тамыр және буын аурулары емделеді. Ал қасиетті Құранда құмырсқа жайлы арнайы нәміл деген сүре бар. Бұл сүренің 18-ші аятында құмырсқаның өз тілі, басшысы, өте жақсы жұмыс істейтін қоғамдық жүйесі, бақылаушылары да бар екені айтылған. Сүлеймен пайғамбардың жындардан, адамдардан, құстардан болған әскерлері жиналды. Олардың барлығы бір сап болып келе жатқан еді. Олар құмырсқаның ұясына жақындаған сәтте бір құмырсқа шығып, құмырсқаларға: «Ей құмырсқалар, ұяларыңа кіріңдер. Сүлеймен және оның әскерлері сендерді білместіктен сезбей жаншып, мұжып кетпесін» деді. Сүлеймен алейхиссалам әлемдегі барлық құстардың, жындардың, барлық жәндіктердің тілін білетін болған. Біздер бүгін көп адам үшін қарапайым көрінген құмырсқа жәндігі туралы ғылыми деректерді саралап өттік. Құмырсқаның жаратушы шеберлігінің нәзік те ғаламат туындысы екенін тағы да бір көз жеткіздік. Ендеше, құмырсқа екеш құмырсқаға қиянат жасамаған ұлтымыздың қағидасына сүйеніп, оларға жанашыр көзқараста болғанымыз абзал. Аяқ астыңызға тапталмасын, абай болайық. Арнада таңдық ақпар мен мазмұнды дерек сынатын жаңа күн бағдарламасы, біз тікелей эфирдегі хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Азиз, жалпы сен кімнің жанкүйерісің, жалпы кімнің фанатысың? Енді футбол десең таңғалмаймын әрине. Иә, ең әуелі өзімнің әкемнің фанатымын. Ал ойын түрлерін айтатын болсаң, әрине футбол. Енді ер азаматтардан осы сауалды сұрайтын болсақ, кез келген футбол дейтін шығар. Әрине балет ойыны, жалпы да теннис ұнайды деген ер азаматтарды көбіне көре бермеймін спорттардың түрінен. Осы футбол, сонымен қатар енді күрес деп айтсақ болады ер азаматтарға жақын. Ал енді ең сүйікті командамды айтатын болсам, бұл әрине мен патриот болғандықтан Қайсар командасына жанкүйермін. Ал енді әлемдік деңгейдегі команданы айтатын болсақ, Бавария құрамасына жанкүйерлік етемін. Яғни осы менің ең сүйікті командаларымның ойыны түнгі сағат 2-де, 3-де, тіпті 4-те, 5-те болса да, мен ұйқымды қиып, ол ойыншылардың ойын өрнегін көруге әрқашан дайын жүремін. Иә, танысшадай жігіттерді түсінемін әрине. Ал енді осы футбол фанаттарының қатарынан қыздарды көргенде мен таңғалам, білесің бе? Жалпы енді осы фанатизм ұғымы жайында бүгін Абылайхан Жүніс бейнематериал әзірлеген болатын, оны бірге тамашалап алсақ, құрметті көрермен, арна қосылып болсын. Қазіргі уақыттарда жанкүйер, фанат деген сөздерді көп естейтініміз сөзсіз. Әсіресе спорт пен өнер саласында жүрген азаматтардың жанкүйерлері көп. Жастардың белгілі бір топқа немесе адамдарға құлдық ұрып, оларға табынудан дейін баруы әсте қуантарлық жағдай емес. Шын мәнінде жанкүйерлер мен фанаттардың арасында айырмашылық бар ма? Фанат дегеніміз не? Міне осы сұрақтардың төңірегінде жауап іздейтін боламыз. Латынның фанатикус сөзі құрбандық деген мағынаны береді. Яғни жеке тұлғаның белгілі бір сенімдерге жіпсіз байлануы, басқа ешқандай баламаны елемейтін күйге түсуі. Әлеуметтік желілерде де фан парақша, фан клуб деген ұғымдар жиі ұшырасады және әсіресе жанкүйерлер өздерінің миссияларын белгілеп алған. Мәселен, өздері ұнататын әртіс немесе спортшының жақсылығын асырып, жамандығын жасырып жатады. Кейбір спорт жанкүйерлері тіпті болашақ жарының алдымен сүйікті клубымен танысады. Командасы көңіліне жақса ғана ортақ байланыс орната аламыз деп есептейді. Бұл жандардың осындай ойына психолог мамандар не айтар екен? Жалпы үлгі тұту деген бар, және фанатизм деген бар. Үлгі тұту бұл өзінің жаңа атақты тұлғалардан жақсы қасиеттерін көріп, соны үлгі ретінде алу. Ал фанатизм, білесіздер, бұл көп жағдайда соған беріліп кетіп, жаңағы сол үшін құрбандыққа дейін барып, әртүрлі хаттар жазып, жаңағы жүретін жолдарын аңдып, сондай деңгейге дейін жетуі мүмкін. Бұл көп жағдайда
жаңағы фанаттардың арасында өзара талқылауларға түсіп, өзара кекілішіндерге болуы мүмкін. Жалпы адамдарда сонымен қатар мынау жеңіс болған жағдайда, жеңіліс болған жағдайда қуаныш гормоны немесе қанағаттандырмайтын гормондар да адам бойында бөлінеді. Бұл да бұл адамдардың гормоналды өзгерістерге алып келеді. Спорттық фанатизмді бірнеше топқа қарастырамыз. Солардың ішінде ең көп таралғаны ультрастар. Бұл топтағыларға мысал ретінде Түркия елін алуға болады. Бұл елдің фанаттарына Европаның, тіпті бүкіл әлемнің футболындағы фанаттар жете алмас. Олар жанұялары мен фанаттар десе де артық емес. Үйлерінің ішін командасының жейдесімен сәйкестендіріп сырлап, жатар төсегінің де түсін сол түсті етіп алады. Ультрастар трибунада шоу жасауға, үлкен перформанс жасауға тырысады. Теледидардан көретін үлкен баннерлер мен шоуларда солар ұйымдастырып жатады. Қазір біздің елде ультрастардан гөрі фан-клубтар жақсы дамыған. Қайрат, Астана, Ақтөбе футбол клубтарының фанаттық топтары қазір сүйікті командаларына айтарлықтай қолдау білдіріп келеді. Футбол жанкүйері болып жүргеніме сонау 2005 жылдан бастап, енді бірінші кезекте өз Қызылордадан тумасы болғаннан кейін Қызылордалық Қайсарға жанкүйер кеттік. Одан бөлек Еуропадағы гранд командалардың бірі Мадридтік Реалға жанкүйерлік еттік. Және одан кейін оның ішіндегі жаңа Зинедин Зидан деген футболшы болды, Реалдың бас бапкері. Сол футболшыға қарап еліктеп өстік. Бірінші кезекте ұлттық құраманың жанкүйеріміз қай кезде болсын, олар жеңсе де жеңілсе де мен кез келген сәтте ол командалармен, ұжымдармен біргемін. Әр жанкүйермен санаса бермейсің, әркімнің пікірі, әркімнің ойы әртүрлі. Біреуге ұнайды, біреуге ұнамайды, біреу бірыңғай тек жеңсе ғана жанкүйер болады, а жеңілсе тастап кетеді деген сияқты. Ал менің түсінігімде ондай түсінік жоқ. Сонымен қатар фанатизм мәселесіне өнер адамдарына табынатындарды да жатқыза аламыз. Әртістердің кей жанкүйерлері айналадағының бәрін ұмытып, уақытының негізгі бөлігін өз идеалдарына арнайды. Қазіргі кезде идеалының туындысына емес, жеке басына табынушылар көп десек артық айтпағанымыз. Сәлем, Айшолпан. Сәлем. Қандай өлең тыңдап отырсың? Мен Қайрат Нұртастың жаңадан маралын әнін тыңдап отырмын қазір. Естуім бойынша сен осы Қайрат Нұртастың фанаты екенсің. Жалпы осы жанкүйерлігің қай уақыттан бастау алды? Оның өзіне, шығармашылығына, жалпы өнеріне деген қызығушылық менде осыдан 7-8 жыл бұрын, яғни мектеп оқып жүрген уақыттан бастап басталған болатын. Достарыңның арасында бірге Қайрат Нұртастың өлеңдерін ұнататын жандар бар ма? Иә, әрине достарымның арасында бар. Сыйлықтарымызды жасап, бірге концерттерге барамыз. Жалпы біздер де айтады ғой, кейбір адамдар мысалға жанкүйер болғаны соншалық, ол сол кісіге табынушылық деген түсінік пайда болады. Жалпы өзіңді сол жанкүйерлердің арасында қайсысына жатқызасың? Мысалға қатты қызығатын адамдар болады. Иә, көбіне бұл жанкүйерлікті ғашықтықпен шатастырып жататындар болады. Табынушылықпен тіпті жаңдай өзінің өмірін ары қарай қиятын деген сияқты. Ондай қорқынышты бір деңгейде мен өзімді жанкүйермін деп есептемеймін. Рахмет. Әрбір адам кімді тыңдайтынын, нені тыңдайтынын өзі біледі. Бірақтан да өзіңіздің жеке өміріңізде ұмытпағайсыз. Құрметті көрермен, егер де сіз Кенжебек, Жаңа Біліп немесе Жаңабай Өтегенов сынды әншілердің жанкүйер фанаты болсаңыз, онда біздің келесі әсем ән тек сіздер үшін қабыл алыңыздар.
Аймақтың бас арнасында жаңа күн бағдарламасы қадірлі көрермен біз келе эфирдегі хабарымызды одан әрі сыр спортындағы жағымды жаңалықпен жалғастырамыз. Жуырда Қарағанды облысында қазақ күресінен Қазақстан Республикасының чемпионаты өткен болатын. 23 жасқа дейінгі жастар арасында өткен чемпионатта аймақ құрама командасы 9 жүлделі орынмен жалпы командалық есепте бірінші орында жеңіп алды. Құтты болсын дейміз. Осы орайда қадірменді көрермен, бүгін бағдарлама төріне спорттық сайыс жеңімпаздарын Гүлдерайым Алмағанбет пен Мұхит Шералиев және қазақ күресінен облыстың аға жаттықтырушысы Болат Кенеевті шақырған болатынбыз. Меймандарымызды жеңістермен құттықтаймын десеңіздер, тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында көрсетілді. Бағдарлама төріне қош келдіңіздер. Әлгінде ғана айтып өткеніміздей, жуырда ғана осы Қарағанды облысында өткен қазақ күресінен ел чемпионатынан топ жардыңыздар. Әрине, бұл үлкен жетістік. Құттықтаймын жеңістеріңізбен. Біздер үшін мынау жалпы қазақ елі үшін үлкен мақтаныш десек болады. Осындай қазақ күресі дәріптеліп жатқаны осы біздің еліміздегі. Жалпы енді Болат мырза, осынау бір байрақты бәсеке турасында айтып өтсеңіз, жалпы ел чемпионатына біздің аймақтан қанша спортшы қатысты, олардың аяқ алысы қалай болды, қандай ойын өрнегін көрсетті дегендей. Саламатсыздар ма? 23 жасқа дейін Қазақстан біріншілігінде біз Қызылорда облысынан 22 палуан күресті. Ұлдар, қыздар сол 2 алтын, 4 күміс, 3 қола медальмен командалық бірінші орын алдық. Жарыс сол 4 күнге созылды, 4 күн болды. Жалпы командалық есепте ғана болды ма, әлде жекелей де болды? Жекелей. Алтын медальмен есептеледі ғой. 8 салмақ дәрежесінде өтті ұлдар, қыздар. Енді әрбір спортшының жеткен жетістігі тек өздеріне ғана емес, ол еліміздің, жалпы біздің аймағымыздың абыройы. Жалпы енді сол сәттегі жеңіске жеткен кездегі сәттерде өздеріңіздің сезімдеріңізбен бөліссеңіздер. Гүлдерайым, Мұхит. Саламатсыздар ма? Біз жеңісімізбен бөлісейік. Мысалға бізде шығамыз ғой, мысалға жарыста өте қобалжуы деген сәттер болады, бізде де қызық еркіндер болады. Біз қалай айтсам болады, ол жердегін айта алмаймыз бізше, себебін андай қобалжып қатты, мысалға біз айта алмаймын мына жерде ұтсақ. Ерекше сезімді сезініп көру керек. Қазақстан Республикасының чемпионаты болғаннан кейін әр облыстан бір-бір адамнан келеді ғой, бір салмақтан. Сондықтан да барлығы да әр облыстың бірінші нөмірі болғандықтан ол өте байрақты бәсеке болады. Ол жерде сенің, яғни, тағдырың шешілгендей болып тұрады ғой, әр шыққан қарсыласыңмен. Оны сен қалай таза емес, қалай ұтқаның маңызды емес, главное оны сен ұтып шықсаң болды.
Болат Мырза, енді жалпы бұл ел чемпионатына аймағымыздың командасы қанша уақыт дайындалды? Жалпы енді біздің аймағымыз осы ел чемпионатында отау отырып, басқадай бір мемлекеттерге жолдама ала алды ма? Түркі мемлекеттерінде осындай қазақ күресінен деген секілді түрлі осы қазақ күресіне ұқсайтын спорттардан бір байрақты бәсекелер ұйымдастырылады ма? Жоқ, қазір жастар арасында Азия олимп чемпионаттары өкінішке орай өтпейді қазір. Ересектер арасында Петропавл қаласында өткен ел біріншілігінде біз команда үшінші орын аламыз. Сол Нұрым Сәлімгереев деген палуанымыз 100 килограммнан топ жарып әлем чемпионатына жолдама алған болатын. Ол ертең қараша айында Латвияда өтеді әлем біріншілігі. Соған дайындалып жатырмыз. Сосын екінші орын алған тағы екі палуанымыз бар. Есен Жайдарбай мен Мақсат Исақалов, екеуі Азия біріншілігінен болады. Азия Моңғолияда өтеді, аманды болса, ертең қазан айында. Қазіргі таңда ол палуандар сол Моңғолияда оқу жаттығу жиынын өтіп жатыр, сол жақта дайындалып жатыр қазір. Амандық болса, сол енді сыр елінің намысын көтереді ғой деп үміттеніп отырмыз, сол үш палуанымыз амандық болса. Жалпы енді дәл қазір біз тамашалап отырған көрермендеріміз тамсанып отырған шығар, енді біздің бағдарлама төрінде Гүлдер айым отыр, үлкен жетістікке жетіп отыр, қыз баласы осындай бір қазақ күресін дәріптеп жүргеніне, енді бір жағынан осы қыз баласына ауыр емес пе деген сауал да туындайды. Сіз енді бұл тұрғыда қандай ойыңызбен бөлісер едіңіз? Ауыр болады әрине, қыз баласы өте қиын дейді ғой көбінесе. Неге қатысасың деп көбінесе айтады маған, көбінесе сондай сұрақтар болады. Қыз емессің ба? Жоқ, мен алған бетімнен қайтпаймын, мен до конца барамын. Мотивацияны қайдан аласыз, Гүлдер? Көбінесе ата анамнан, тренерімнен аламын. Қанша уақыт болды айналысып жүргеніңіз? 10 жылдай болып қалды. Енді ата аналарыңыз спорттан хабар бар ма? Спорт саласында қызмет етеді ме, әлде қатысы жоқ па? Спортқа қатысы бар, негізі жақсы көреді спортты былайынша. Әкем жақсы көреді, сол атам екеуі кішкентайымнан спортқа мені өздері жетелеп апарған. Қазіргі таңда сол кісілердің, әуелі алла, одан кейін сол кісілердің арқасында, бапкерлеріміздің арқасында осындай жетістіктерге жетіп жатырмыз. Кішкентайыңнан болғанда жалпы қанша болып тұр сізде қазір? Қанша жаста келдіңіз қазақ күресіне? Мен қазақ күресіне 11 жасымда келдім, қазір 18 жастамын. Негізі Болат мырза қанша жастан бастау керек осы қазақ күресіне? Ата аналарға қолдан сетіп отырайық. 10 жастан бастап ана спорт мектептеріне қабылданады ғой балдар. 10 жасынан бастап сол. Қазір енді қазақ күресі біздің облысымызда қатты дамып келе жатыр қазір. Бүкіл облысымызда, бүкіл ел мекендерде, аудан орталықтарында, бүкіл жерде қазақ күресінің бөлімшесі ашылған. 120-ға жуық жаттықтырушы жұмыс жасайды сол қазақ күресімен. Қазір біз облысымызда 4000-ға жуық қазақ күресімен спортсмен балдар айналысады, 4000-ға жуық. Болат мырза, енді Гүлдер айым мен Мұхиттың биылғы жылғы мынау жетістіктерінде бір саралап өтсек, қандай жаңалықтары бар, мынау спорт шеберлігіне үміткер, спорт шебері деген атақтарды алып жатыр ма қазір балдарыңыз, қыздарыңыз осы өзіңіз баптап жүрген? Гүлдер айым тек қазақ күресімен емес, ол дзюдо күресімен күреседі, самбо күресімен күреседі. Дзюдо, самбо күресінен жаңа өзінің апайы бар, Жанар Дүйсекенова деген қарындасымыз. Сол Жанар дайындайды дзюдо, самбо күресіне. Қазақ күресінен қазір бізде анау облыс басшымыз жаңағы Аким Олжас Азатұлы біздің Евразиядан қазақ күресіне арнайы зал ашып берген болатын бізге. Қазір осы кезде қазіргі таңда сол жерде үш жаттықтырушы жұмыс жасаймыз. Кішкентай жасөспірім балдардан ересек балдарға дейін. Сол мына үлкен жарыстың алдында, чемпионаттардың алдында сол залда оқу жаттығу жиынын өткіземіз. Сол жерде жаңағы тыңғылықты дайындалып, әр облыстың енді бәрі біледі ғой, енді қай жерде соперниктері кім, соларға дайындалады сол жерде. Яғни қазақ күресі дзюдоға жақын ба, сонда қалай болады? Ұқсас былай ақа, келеді. Ережелерінде қандай? Қас батырда оң жақ сол жақ болмайды дейді ғой, олар қазір ауылымыздың, еліміздің батырлары ғой. Ережесі енді қазақ күресінде аяқтан ұстау болмайды, дізеге, каюрға дізеге отырып әтіш жасау болмайды. Тек біздің қазақ ұлттық күресіміз тік жүріп, тік күресеміз енді. Түсінікті. Мұхит, енді өзің жарыс барысында қай аймақтың спортшысымен бақсынасың? Жарыс барысында оңтүстік қазақ, өзімде көршілес жатқан
Түркістан облысы, және де Чымкент қаласы, Алматы, Ақтөбе, Атырау облыстарының балдарымен. Гүлдерай, өзіңіз қанша кездесу өткіздіңіз ел чемпионатында? Ел чемпионатында 4 кездесу өткіздім. 4-те өте жақсы нелер болды, соперниктерім болды. Олар да Қазақстан чемпионы жақсы дәрежеде. Соған қарамай бізде атсалыстық. Дегенмен сіз суырып алға шықтыңыз. Жалпы енді өмір болғасын түрлі жағдайлар болады. Но бір жалпы ел чемпионатында өзіңіз танитын болсын, достарыңыз, құрбыларыңыз болсын, бірге бақ сынасқан кездеріңіз болды ма? Бір-біріңізге қарсылас болды. Болды. Көп жағдайлар болды. Бірде мен аламын, бірде ол алады. Әрдайым бізде жеңе бермейміз ғой. Енді Болат мырза, бүгінгі енді қазақ күресі спортына деген жастардың қызығушылығы қандай деңгейде? Қазір жастар спортқа, қазақ күресіне негізі қызығушылық өте жоғары. Қазір спорт күнде қарқын қаттанып келе жатыр біздің қазақ күресі негізі. Бір ай дайындалмай қалсаңыз, келесі жарыста ол уже ұтпай қалуыңыз мүмкін. Постоянно балдар дайындықта болу керек, контроль ұстаймыз. Жастар қазір сосын осыны біз айтып отырмын ғой, 4000-4000 үстінде палуандар айналысады қазақ күресімен. Ал жаттықтырушылар жағы қалай болып жатыр? Білікті жаттықтырушылар жағы. Бізде енді облысымызды жаңа айтып кеттіңіз, 120 жуық жаттықтырушы жұмыс жасайды. Оның ішінде біз екі жаттықтырушы, екі адам Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушымыз. Біреуі өзімнің жаңа ағайым, Қармақшы ауданында тұрады, Бәділбек Серікбаев деген ағай. Сол екіншісі мен, сол 2015-тен Абдрахманов деген оқушым әлем чемпионы болған болатын. Соған заслуженный тренер алдым. Гүлдерай, менде Болат мырза жаттықтырушыңыз айтып өтті, әрдайым осы қазақ күресінен дайындықта болу керек деп. Енді өзіңіз бүгінде қазақ күресімен болса, тағы да екі спортты меңгерген екенсіз. Күнде қанша уақытты бөлесіз осы жаттығуға? Үшеуін бірге қатар алып жүру оңай ма сізге қазір? Өте қиын негізі алып жүру, бірақ барынша тырысамыз ба. Өзің сүйіп неған арнаған спортым осы үшеуде. Екі жарым сағат қой кететіні. Азанда кешке екі жарым сағатта. А негізі қай бағытқа бірінші келдіңіз? Қай спорт түріне? Дзюдо күресіне келдім. Енді спорттарға орай мынау осы апта күндеріне бөліп қоясыз ба жаттығуларыңызды, әлде бір күнде осы үш спорттың да тактикасын үйренесіз? Бөліп қоямын ғой. Түсінікті. Мұхит, енді сіздің де бір жетістіктеріңізді саралап өтсек, қандай жоспарларыңыз бар, қандай мақсатыңыз бар, яғни қазіргі таңда қайда білім алып жатырсыз, мамандығыңызды айтып өтсеңіз, таныс бола отырсақ. Мен қазіргі таңда негізі мен осы жақта спорт интернатында да спорт Жалаңтөс Бахадыр атындағы сол жақта білім алып, сол жақты бітірдім. Қазіргі таңда Чымкент қаласында Мұхтар Әуезов атындағы университетте спорт мамандығында оқимын. Бәрекелді. Осы жақта тренировка істеймін. Бәрекелді. Гүлдерай, сіз қазір оқисыз ба, қалай болады? Жоғарғы білім оқу орнын бітіргенмін. Мамандығыңызбен? Спорт және денсаулық, сол ғой. Сол бір маман. Тамаша. Болат мырза, енді өзіңіз баптаған мынау шәкірттеріңіз бірнеше жылдар өткеннен кейін өзіңізге жүгініп, өзіңіз секілді мынау жаттықтырушы болып жүрген кездері мынау ондай жандар бар ма қазір? Қазір оқушыларым ішінен де жаттықтырушы, қазір иә мынау Мақсұт Ерсұлтан деген оқушым қасымда бірге жаттықтырушы болып жұмыс істейміз екеуміз. Ол кішкентай балдарда, мен сосын былай көп жарыстарға жиі шығып кетемін, сол кезде сол залда балдар қарап, сол тренер болып жүр қазір. Басында балдарым, енді үлкен балдар бәрі күресіп жүр. Айтып кеттім ғой жаңа. Сезім бір исалықтардың бәрі сол оқушылар жан жақта әлі күреседі. Мына Мақсұт Ерсұлтан деген балам бір жағдайлармен бір травма алып қалып, сол күресті әрі қарай жалғастыра алмай, сондықтан жаттықтырушы болып қызмет істеп отыр. Жалпы енді өздеріңіз осындай травма алған кездеріңіз болды ма, Гүлдерай? Мәселен, сіз енді қыз баласы болғасын, қандай жарақат алдыңыз? Қанша уақытта жазылады жалпы енді бұл қазақ күресінен келген ең ауыр сырқаттардың өзі? Ауыр сырқаттар көбінесе аламыз, бірақ енді ары қарай ғой. Бір екі апта, үш апта демалып аламыз, соны обязательно емдеп, сосын барып ары қарай қайтып шығамыз. Әрине, бұл енді сіңірдің созылуы деген сияқты сырқаттар шығар, Болат мырза? Иә, енді тасықтасын түрлі жағдайлар болып жатады да, анау кілемнің үстінде жаңағы қол сынып кетеді, аяқ сынып кетеді, әйтеуір иығы сынып кетеді. Соған қарамастан негізі спортқа жүректі, жігерлі, шыдамды азаматтар қалады ғой. Дальнейшем жыл потолуына жетемін деген намысы бар жігіттер. Қазір кеше Петропавлда өзімнің ұлым
бірінші орын алып, спорт шеберінің нормативін орындаған өзім туған балам. Сол төртінші белдесуінде мұрны сынды, ұшын қолы сынды, бірақ сол күресіп шықты, отып шықты. Жалпы енді осынау ел чемпионаттарының біздің аймағымызда өткізу бастамасы қалай болып жатыр бүгінгі таңда, қандай жоспарлар бар? Енді амандық болса алдымызда қараша айында ересектер арасында ел чемпионатын осы Қызылордада өзіміздің осы қалада өткізсек деп планда отырмыз. Ол уже осыларын алдық, амандық болса сол қараша айында сол ел біріншілігін осы жақта өзіміз өткіземіз, амандық болса. Сол жерге келіңіздер, сол жерде мерекелі. Біздің анау жаңа Қазақстан барысында күресіп жүрген әлем чемпиондары біраз мықты палуандар осы жерде бақ сынайды, амандық болса. Иә, жеңістеріңізбен тағы құттықтаймыз. Енді біздің тікелей эфирдегі уақытымыз шектеулі, сондықтан да сіздермен қоштасуға тура келіп тұр. Жеңістеріңіз тұғырлы болсын, биік болсын, әрдайым барған жарыстарда, додаларда тек жеңіспен оралыңыздар. Иә, біз сіздермен мақтанамыз. Аман сау болыңыз. Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирдегі бағдарламамызды осы жерден түйіндейміз. Егер біздің бағдарламамызды тікелей эфирде тамашалай алмасаңыздар, www.qizilorda.tv.kz ресми сайтымыздан қайта көрулеріңізге мүмкіндіктеріңіз бар. Сондай-ақ, онлайн режимде де телеарнамыздың әрбір хабарлары мен жаңалықтарын тамашалауға болады. Жаңа күнде жарқын жаңалықтармен қайта жүздескенше аман сау болыңыздар. Балынан бір татсам деп едім, кездестірмедім. Жарық берші жаныма кеш, жаным. Жанып тұр жүгінімдей бол әрдайым. Жастығымның бала гүлін қырнайым. Жанымда жүр жазба түнгі айдайым. Асылым, ғашығым айтшы маған, ғашығым қайдан іздеймін сені. Асылым, ғашығым айтшы маған, ғашығым қайдан іздеймін сені. Сыйлауған сен үшін сезімнің бабылдаған жалын күшін. Шын жүрекпен жолығарым білем, іздеберем мәңгі саған сенім. Арманға құсым жаныма келші жаным. Жаным тұр жүгінімдей бол әрдайым. Жастығымның дала гүлін арнайым. Жанымда жүр жазғы түнгі айдайым. Асылым, ғашығым маған, ашығым қайдан іздеймін сені. Асылым, ғашығым айтшы маған, ашығым қайдан іздеймін сені. Жаныма келші жаным. Жанып тұр жүгінімдей бол әрдайым. Жастығымның бала гүлдер арнайым. Жанымда жүр жазғы түнгі айлайым. Маған ашығын қайдан іздеймін сені. Маған ашығым қайдан іздеймін сені. Е-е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 
сөз жаныма келші жаным. Жанып тұржу күнімдей бол әрдайым. Жастығымның лала күлін арнайым. Жанымда жүр жазғы түнгі айдайым.